Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Нұр-Сұлтандағы нөмір 23-ші орта мектепке барған етін, мектептің түйткілді мәселелерін білетінін, аталған ауданда қысқа мерзім ішінде жаңа мектеп салу жөнінде тапсырма бергенін атап өтті. Астананың өзінде 3 ауысымда 8 мектеп бар. Мысалы, нөмір 85-ші мектепте 1200 баланың орнына 3200 бала оқиды. Ал еліміз бойынша былтырғы оқу жылында 3 ауысымды 128 мектеп болған. 800 мектепті күрделі жөндеу керек. Білікті мамандардың айтуынша, мұғалім назарында 12-18 баланы ғана ұстай алады екен. Ал назарға ілікпеген, партаға шынтағы сыйып кең отыра алмай, тар дәлізде еркін жүре алмай, қақтығысып соқтығысқан балалардың зейіні неге ауады? Алақ-жұлақ, алақ-жұлақ. Сонымен сығылысқан парталар, тығылысқан балалар, немесе саман мектептерде сандық технологиялар бола ма деген тәрізді түрлі атау қойып, айтатын дүние көп, оған уақыт жеткіз алмай жасайтын материал. Кезекті материал. Ақерке Бекташ жалғастырады. Ойланбай жасалған нәрсе сияқты болып көрінеді. Ол қай уақытта болады? Оғанша дейін оны бітіреді шығар балдар? Ол болғанша да. Тем более қазір баланы сыйғыз алмай отыр. Үлкен ұлдарым 4 оқитын, қазір олар уже студент. Бірақ содан бері 3 ауысымдық проблема шешілмей жатыр. Жылда жиналыс ашады, мектеп болады. Ойбай, сендерге қарқ қыламыз. Жылда сол, жылда сол тартасыз, сол тартасыз, сол күйінше қалады. Ата-аналардың ашынып айтатынындай бар. Үш ауысымды мектептер проблемасын біз әлі көтеріп жүрміз. Мына көріністерге қарасақ әлі талай айтатын сияқтымыз. Самал Жарованың 4 баласы бар. Үлкендері 3 ауысымды мектепті бітірді. Кенжесін де амалсыз сол мектепке апармақ болған. Бірақ орын табылмаған соң қазір оны Қосшыдан Астананың оң жағалауындағы мектепке тасы. Оң жағалаудағы мектепке апарамыз, 2 ауысымдық мектеп. Жолға 1 сағат 20 минут кетеді. И машинамен барсақ. Автобуспен одан да көп. Ал Дәмегүл Аманжолованың ұлы мектептен кешкі 8-де бірақ шығады. Қаршадай баласын қасқарайғанда жалғыз жіберуге қорқады. Ұл қыздары бірнеше ауысымда оқиды. Оларды кезекпен тасып Дәмегүл жұмысқа шықпай отыр. Ал мектептің жалғыз автобусына 1500 бала сыймайды. Тасып жүремін, я мен жұмыс істемеймін. Өйткені біреу қазір қараңғыда шығады, біреу мынандай уақытта шығады. Таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін босамайды мектебіміз. Смена араласқан уақытта біздер мен жерде қырылыс болады. Сол 2-ші сыныптың баласы мысалы қараңғы түскенде шығамыз. Өте қиын негізінде. Бас қаланың іргесін былай қойғанда Астананың өзінде 3 ауысымды 8 мектеп бар. Қаладағы 1200 балаға арналған нөмірі 85-ші мектеп қазір 3200 баланы сыйғыза алмай отыр. 3 есе көп. Әр сыныпта сығылысып 40 оқушыдан отырады. Сыныпқа парта сыймайды, қосымша сынып ашуға тар мектепте мүмкіндігі жоқ. Санпин бойынша тақта мен партаның арасы 2 метр болу керек. Біз қазір соны кішкене бұзып 1,5 метрге жақындатып отырмыз. Себебі бір сыныпқа 45 бала отыратын парта қоюымыз керек. 15 парта қоятын жерге 22 парта қойып отырмыз. Қатар мен қатардың арасы 60 сантиметр болу керек. Біз оны 40-қа жақындаттық. Себебі қатардың санын көбейттік. Шынын айтқан кезде жаңа тынсалуының өзі қиын. Ол жерге 5 сабақ қойып отыру өте қиын. Санитарлық не бойынша парта мен ненің тақтаның арақашықтығы сақталған. Қазір таңда біз ондай арақашықтық сақтайтын болсақ, біздің 33 балаға парта сыймайды ол жерге. Нағила Төлегенованың айтуынша, таршылық кесірінен оқушылардың білім деңгейі тым төмендеп кеткен. Сыныптағы қарбаластан бала тақырыпты түсінбейді. Зейіні басқада, назарға ілікпейді, тіпті үй тапсырмасын орындамай келетіндер көбейген. 40 минутта 45 баладан мұғалім де сабақ сұрап үлгермейді. Шаусым деген шешілді деп айта алмаймын. Олмен проблема шешілмеді. Оқушылар айтып жатыр ғой, сабақтың үстінде балалар көп болғандықтан бізден сұрап та үлгермейді. Күнде дайындалып келеміз. Мұғалім көп дегенде 10 баладан ғана сұрап үлгереді деп. 43 баланың 10 баланынан сұрау деген ол өте төмен болып есептеледі де. 35 оқушыға өзі 40 минутта үлгеру мүмкін емес. Енді өздеріңіз салыстырып көріңіздер. 25 оқушымен жұмыс жасау қалай, 35 оқушымен жұмыс жасау қалай. Енді ғана қолына қалам алып, енді ғана жазуды үйренуге келген бала. Оның деген әр қайсының қолынан ұстап жазғызып, әр қайсына оқыту керек. Ал 35 баламен ондай мүмкіндік бола бермейді. Бәрі сол бір соғыс кезінде қалқпаған дүниесі қолшы. Бірінің үстінде бірі оқиды, тығыз оқиды, қал мүшкіл, өте мүшкіл деп айтуға болады. Апайлары, шамалары келгенше үйретіп атыр. Алған дүниесін олар дұрыс ұға алмайды шы.
Ұзаға болыққан бұл келіншектің ұлы төрт бөлмелі үйшікте оқиды. Үйшіктеп отырғанымыз Алматы облысы Еңбек ауылындағы мына мектеп. Мұнда 80-ден аса оқушы дәл осы төрт бөлмелі мектепте білім алып жатыр. Бөлмеге сыймағаны дәлізде оқып жүр. 83 бала бір ғана компьютерді жабылып пайдаланады. Сандық технология деген сөздер мұндай жерлерде бір түрлі естіледі. Асханалық не жоқ, көріп тұрсыздар. Әжетханаға сыртқа шығамыз. Шымкент мектептерінде де бір сыныпта 40 баладан оқып жүр. Кейбірінде одан да көп. Мұнда үйірме қосымша сабақ өткізу ұмыт болғалы қашан. Кабинеттің жетіспеушілігі қиындығы бірінші кезекте оқушылармен қосымша жұмыс жүргізуге, дайындық жұмыстарын жүргізуге қиындықтар тудырады. Статистикаға сүйенсек, елде 125, үш ауысымда 36 апатты мектеп бар. Ақмола облысында 11, Нұрсұлтанда 8, Шымкентте 19, Ақтөбеде 14, ал Алматы облысында 34 мектеп үш ауысымда білім береді. Мәселе Атырау облысында да өткір. Олардың проблемасы 2020 жылы ғана шешілмек. Ал елде 800 мектепті күрделі жөндеу қажет. Вице-министрдің айтуынша, тіпті кейбір жауаптылар апатты мектеп барын жасырып келген. Түлкі бұланға салған атқамінерлердің әрекетін министрлік жақында әшкере қылыпты. Өкінішке қарай апатты үш ауысымды мектеп бар екенін жасырып отырған аймақтар да бар. Және біздің мониторингтік топ өңірлерге барып проблемалық басқа да нысандар бар екенін анықтады. Олар осы уақытқа дейін ешқандай есепке алынбаған. Мектеп салуға бөлінген қаражат бұған дейін аймақтарға теңдей берілмей келген. Бибігүл Асылова сондықтан жұмыс тиімсіз болды деп отыр. Министрлік былтырдан бері жан басына шаққандағы қаржыландыруға көшкен. Оны қыркүйекте Алматы мен Шымкентке енгізді. Жаңа жүйеге сәйкес бір оқушының жылдық білім алуына кететін шығынды анықтадық. 1 мен 4-ші сыныптағы әр балаға 185 мың теңге, 5 пен 9-ші сыныпқа 240 мың теңге, ал 10-ші 11-ші сынып оқушысына 280 мың теңге жұмсалмақ. Бюджет қаржысына мектеп тұрғызудан бөлек министрлік мәселені жекеменшік секторды тарту арқылы шешпек. Ежегодно в любом случае государство оно сталкивается с этой проблемой. Мемлекетте бұл проблема шешілмей отыр. Ылғи ұрыс естейміз. Соңғы жылдары біз білім мекемелерін тұрғызуға жеке секторларды тарта бастадық. Жекеменшік мектептердің саны биыл 60%-ға өсті. Қазір 123 жеке мектеп болса, жыл соңына дейін 180-ге жетпек. Береміз деген мектептер тезірек салынса екен, саламыз деген мектептерді тездетіп салса екен деп. Осы біздің сұрайтынымыз. Біздің мектебімізде көп оқушы болған соң, апайлар аз, мен кеш қайтамын. Үй жұмыстарымды үлгермей қаламын. Ең бастысы біз айтамыз адами фактор. Балалардың денсаулығы, балалардың қауіпсіздігі. Біздің сөзіміз ісімізден ажырамау керек. Әкімнің болсын, басқаның болсын, баласы 40 баланың ішінде отырып білім сапасы төмен болса, өзі түсінсе, сонда ғана ол жағдай жасайды деп ойлаймын. Баласы үшін шырылдаған атана мен қысылып қымтырылған оқушының сұрайтыны біреу ақ. Сандық технологияны былай қойғанда 21-ші ғасырда саман мектептерде отырып білім алғысы келмейді. Әлі күнге дейін көмірмен жылайтын тар мектепте отырып оқығысы келмейді. Әлі де ісімізден сөзіміз ұзын болып тұр деп болғады. Ғырке Бектас, Жанболат Қобдабай, Замир Убайдаев, Апта.